Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы эксперттік жүйелер туралы жалпы мәліметтер. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар. Эксперттік жүйе құру технологиясы, эксперттік жүйе түрлері, эксперттік жүйе шешетін есептердің түрлері, проблемалық аймақ сәйкестендіру кезеңі, пәндік және проблемалық білім. Сараптамалық жүйелерді әртүрлі негізі бойынша топтастыруға болады. Пайдаланатын білімдер сыну моделінің типі бойынша, қолдану саласы, міндеті, тиімділік көрсеткіштері бойынша және тағы да басқа. Келесі слайдымызда сараптау жүйесінің жүктелу келтірілген, мында төрт бағыт бойынша жүктелген. Бірінші, шешу есебі бойынша, яғни бұған деректер түсіндіру және көрсету, диагностика, мониторинг және болжам, жоспарлау және жобалау, оқыту жатады, уақытты есептеу әдісіне, статикалық, квазидинамикалық, динамикалық, құрылғы типі бойынша супер ЭВМ, символды процессорды ЭВМ, мини және микро ЭВМ, арнайы микросұлбалы сараптау жүйесі, басқа бағдарлама мен интеграциялауда автономды гибридті болып көрінеді, білімдер ұсыну моделінің типі бойынша адамның ойлау процесін модельдейтін және адамның ойлау процесін модельдемейтін болып көрінеді. Өзінің қорытындыларын дәйекті дәлелдеуге мүмкіндік беретін модель тереңдік деп аталады. Тереңдік білімдерге абстракциялар, бейнелер, аналогиялар жатады. Оларда заттық сала құрылымының ұғынуы, жеке ұғымдардың міндеті мен өзара байланысы, белгілі заңдар және теориялық негіздер ұсынылады. Сыртқы білімдер көбінесе зерттеу объектісінің сыртқы шығуына жатады. Олар кейбір жорамалдарды жасауға мүмкіндік береді. Сыртқы білімдерге негізделген қорытындылар тереңдік білімдер көмегімен алынған қорытындылар сияқты құнды болуы мүмкін, бірақ олар дәйекті емес. Сыртқы білімдер әдетте заттық салалар ұғымдарының арасындағы эмпириялық ассоциацияларға және себепті салдар қатынастарға тиесілі. Көп жағдайда жасанды интеллекттің моделі сыртқы болып табылады, сосын өзінің пайдалылығын дәлелдегеннен кейін математикалық негіздемесін, интерпретация әдісін және модель жұмысының нәтижелерін түсіндірмесін алады. Сараптамалық жүйелердің көбінде қазіргі сыртқы білімдер пайдаланылады. Тереңдік ұсыныстардың енгізуі үлкен қуатты білімдер қорын жасауға мүмкіндік береді, өйткені тереңдік білімдер қатты сыртқы білімдерге қарағанда икемділеу және адаптивті келеді. Классикалық мысал ретінде медицина. Мұнда тәжірибелі дәрігерлердің тереңдік білімдері бір аурудың әртүрлі емдеу әдістерін тудыруға мүмкіндік ашады. Ал жас немесе тәжірибесі төмен дәрігер шалағай моделі бойынша жұмыс істейді. Мысалға, егер жөтел болса, онда жөтелден таблет ішу керек, не тағы да басқа жағдайлар туралы кеңес бере алады. Тереңдік білімдер заттық саланың бастапқы ұғымдарының кейбір абстракты құрылымға жинақтау арқылы пайда болады. Білімдердің қаттылығы және жұмсақтығы берілген бастапқы жағдайларда бір мәнді айқын ұсыныстарды алу мүмкіндігі немесе көптік болдыр шешімдер мен ұсыныстарды алуды көрсетеді. Осы жіктеуге сәйкес заттық саланың өзінде қатты мен жұмсаққа жатқызуға болады. Сараптау жүйесінің дамуының қазіргі тенденциясы қатты сыртқы модельдерден жұмсақ тереңдік модельдерге ауысу. Енді шешілетін міндеті бойынша жіктеуді қарастыратын болсақ, интерпретациялық және көзбен шолу сараптамалық жүйелер көбінесе экономикалық жүйелерде қолданылады. Себебі кәсіпорынды басқару барысында пайдаланатын есептеуіш коэффициенттер талдауды есте сақтау да өте қиын. Ал коэффициенттер мәндерінің талдауы аса күрделі емес, өйткені кейбір коэффициенті мәні берілген шектен аспау керек және олар бір бірімен өзара байланысты болады. Осындай жағдайда мәліметтерді көрнекті түрде ұсыну өте маңызды, яғни көзбен шолу. Ең қарапайым вариант ол диаграммалар, діңгекті, дөңгелекті, нүктелі және тағы басқа осы диаграммаларды құру. Ең бірінші жасалынған сараптамалық жүйелер диагностика жасайтын жүйелер. Мониторинг жүргізетін сараптау жүйесімен бірге олар техникалық объектілердің үздіксіз диагностикасын жасау үшін арналған, мысалы ракеталарды іске қосуда және ұшу барысында. Жалпы айтқанда осындай сараптау жүйесі объекті кейбір класқа келтіру және ақаулықтың орнын немесе түрін табуды орындайды. Ақаулық бір нормадан ауытқу, сондықтан осындай баян ету техникалық жүйедегі жабдықтың ақаулығын
тірі организмнің ауруын және әртүрлі табиғи аномалияларды бірыңғай теориялық көзқараспен қарауға мүмкіндік береді. Мониторинг жүргізетін сараптау жүйелерінің ерекшелігі жүздеген не мыңдаған датчиктерден үздіксіз түсіп тұратын көп параметрлерді іске алуда. Осындай жағдайда уақыттың нақты масштабында көбінесе жұмыс істеу керек, сонда дабыл сигналын дәл кезінде беруге болады. Жоспарлау және жобалау сараптау жүйесі көз бен шолу және интерпретация жүйелерімен көп ортақтығы бар. Мысалы, жаңа автокөліктің электрожабдықтарының сызбасын талдап, осындай жүйе сымдардың механикалық бұзылу орындарын көрсете алады. Осы есепті шешу үшін арнайы когнитивті графика варианттарды таңдау әдістері және ерекше әдістемелер пайдаланылады. Оған тәжірибелі инженерлер жүйені үйретеді. Қазіргі сараптау жүйесі мұны сценарийлер моделі көмегімен орындайды. Егер жоба экономика саласына жүзеге асырса, онда сызбалар оны біз бизнес жоспарды қолдаймыз. Болжам жасайтын сараптау жүйелері белгілі жағдайдан ықтимал салдарды шығарады. Болжамдайтын жүйеде әдетте параметрлік динамикалық модель пайдаланылады. Онда параметрлер мәндері берілген жағдайға сынналастырылады. Оқыту сараптау жүйесі қандай да пәнді оқып үйрену кезінде ЭВМ көмегімен қателіктерді анықтайды және дұрыс шешімдерді көрсетеді. Олар оқушы туралы білімдерді жинайды, сипатты қателер, нашар мағлұматтан және олар жоятын сәйкес құралдарды табады. Жалпы жағдайда білімдерге негізделген жүйелерді екі топқа, талдау есептер шешетін және синтез есептер шешетін жүйелерге бөлуге болады. Олардың арасындағы негізгі айырмашылығы мынадай: талдау есептерде шешімдердің көптігін атап өтіп жүйеге қосуға болады, ал синтез есептерде шешімдердің көптігі потенциалды және компонент немесе проблема шешімдерінен құрылады. Талдау есептеріне мәліметтерді интерпретациялау, диагностика, синтез есептеріне жобалау, жоспарлау жатады. Құрастырылған есептер оқыту, мониторинг, болжам жасау ретінде қарастырылады. Автономды сараптау жүйесі пайдаланушымен кеңес беру тәртібінде тек сарапшылық есептер үшін жұмыс істейді. Оларды шешу үшін мәліметтерді өңдеу дәстүрлі әдістерді қолдануға болады. Гибридті сараптау жүйесі бұл бағдарламалық кешен, олар стандартты қолданбалы бағдарламалардың пакеттерін құрастырады, бірақ осындай жүйелерді жасау өте күрделі болып табылады. Егер де сараптау жүйесінің жасалуының қазіргі күйіне тоқталатын болсақ, онда әуелі диагностика есептер, интерпретациялық жобалау, содан бар мониторинг, оқыту жүзеге асырылады. Статикалықтан динамикалық көшу, автономдықтан гибридтікке көшу жүруде. Статикалық сараптау жүйесі есепті шешу кезінде білімдер қоры және мәліметтер өзгермейтін заттық салада жасалады. Олар тұрақты болады. Мысалы, автокөліктің ақаулықтарын диагностикалау. Квазидинамикалық сараптау жүйесі кейбір қойылған уақыт барысында өзгеретін жағдайды интерпретациялайды. Мысалы, микробиологиялық сараптау жүйесі зертханалық өлшемдер технологиялық процесс барысында 4-5 сағатта бір рет алынады және алынған көрсеткіштердің динамикасы талданады. Динамикалық сараптау жүйесі есепті шешу кезінде өзгеретін мәліметтермен кейде нақты уақыт тәртібінде жұмыс істейді. Мысалы, икемді өндірістік жүйелер, аурухана палатасында мониторинг және тағы басқалар. Құрастырудың негізгі кезеңдеріне тоқталатын болсақ, дәстүрлі бағдарламалық қамсыздандыру пакеттерін жасау технологиясы мұнда да қарастырылады. Талаптарды таңдау, жобалау, бағдарламалау және күйге келтіру, тестілеу кезеңдерінен тұрады. Интеллектуалды жүйені жасау технологиясын жүзеге асыру бірқатар ерекшеліктері бар. Осыған байланысты барлық кезеңдерді тоқталып өтейік. Талаптарды талдау арқасында негізгі ішкі мәндер және олардың арасындағы мүмкін болатын өзара байланыстар анықталады. Бұл кезеңде кәдімгі сұраныстар және оларды қолдану шектері ескертіледі. Мысалы, тұрғындарға қызмет ету орталығының деректер қорына негізделіп, сараптау жүйесін туысқандық байланысты талдап, туыс ағайындарды таба білу керек. Заттық сананың талдауы барлық мүмкін ішкі мәндер мен олардың арасында арақатынастарды қарастыруды, заттық саланың шектеуін және ішкі мәндер мен арақатынастарды мүмкін болатын типтерін математикалық бейнелеуін орындайды. Мысалы, тұрғындарға қызмет ету орталығының деректер қорында мүмкін болатын ішкі шешімдер, яғни ер адам, әйел адам, үй, пәтер, тағы арақатынастар, яғни ерлі зайыпты, қызы, ұлы, тағы басқа. Нақтылау дәрежесі сараптау жүйесінің мүмкіндіктерін анықтайды. Сараптау жүйесінің жобалауы сараптау жүйесінің құрылымының жасауын шақырады. Сараптау жүйесінің жобалауының
мәнді ерекшелігі құрылымның таңдап алынған білімдерді ұсыну моделіне тәуелсіздігінде. Мысалы, негізгі өнімдік модельдің таңдауы автоматты түрде ерекшелер редакторын, фреймдік модельдің таңдауы объектілер редакторын, ықтималдық модельдің таңдауы ықтимал редакторын пайдалануды білдіреді. Барлық үш жағдайда білімдер қорының редакторы қажет. Бұл сараптау жүйесінің кейбір абстракты құрылымын көрсетуге мүмкіндік береді. Енді қорытындылай келе, сараптау жүйесінің жұмыс механизмін келесі қадамдармен бейнелеуге болады. Білім бойынша инженер білімдер қорын толтырады, пайдаланушы жүйеге сұрақ қояды, интеллектуалды интерфейс сұрақты дәлелдейді және шығару машинасы үшін мақсатты тұжырымдайды. Білімдер қоры алынған білімдер негізінде қойылған мақсатқа жету үшін машина талаптанады. Мәліметтер кемді болғандықтан мақсатқа жетпейді. Техникалық жүйенің интеллектуалды интерфейсі сәйкес мәліметтер көзімен байланысты. Шығару машина мақсатқа жетуді қайтадан талаптанады. Қайшы қорытындылар алынғандықтан мақсатқа жетпейді. Пайда болған қайшылықтарды шешу үшін өз-өзін оқыту механизмі қосылады. Өз-өзін оқыту механизмінің жұмыс барысында алынған жаңа білімдер қоры редакторына түседі. Білім бойынша инженер жаңа білімдер мен фактілерді қабылдайды не қабылдамайды. Жаңа білімдер мен фактілер деректер қоры және білімдер қорына енгізіледі және төртінші пункт қайтадан жасалады. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәріс сабағымызда эксперттік жүйенің жүктелуі оның кезеңдерін қарастырдық.